Ары қарай жалғастырамыз. Қостанай облысында көп балалы отбасыларға көмек көрсетуде. Осы аптада Нұр Отан партиясының өкілдері мен облыстық әкімдік оларға көмір, отын және азық-түлік табыстады. Бұның барлығы да мемлекет басшысы бұйрығымен қолға алынған бақытты отбасы бағдарламасының аясында жүзеге асып жатыр. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Облыстағы көп балалы және тұрмыстары төмен отбасылар мемлекеттен қолдауға ие болды. Нұрсұлтан Назарбаевтың бақытты отбасы жобасы аясында осындай көмек көрсетілді. Қостанайдың 11 отбасы қолдауға ие болды. Олар әкімдікке көмек сұрап хабарласыпты. Осы тапсырманың аясында жергілікті атқарушы органдармен көпбалалы отбасыларды анықтау бойынша үлкен жұмыс атқарылды. Облыста 4000-дай осындай отбасы бар. Олардың негізгі қиындықтары анықталды, дейді Нұр Отан партиясының Қостанай облыстық филиалы төрағасының бірінші орынбасары Жаңабай Бисенбаев. Семей сегодня выявлены первоначально основные проблемы. Тобольская 144 мекенжайында тұратын отбасыға қатып қалған жылу жүйесін жібітуге көмектесті. Енді отбасы суық үйде бүрсен қағып отырмайды. Пешпен жылытылатын жеке үйлерге 3 тонна көмір әкелінді. Бұл қыстың соңына дейін жетуі тиіс. Көп балалы анамын, 4 балам бар, күйеуіммен ажырасқанмын. Мемлекет көмектесіп көмір әкеп берді. Олар алдымен қандай көмек керек екенін сұрады, дейді көпбалалы ана Галина Олжабаева. Помощь привезли, уголь позвонили, сказали, какую помощь необходима. И вот привезли вот уголь. Көмірді аулаға тасып жатқанда үйге азық-түліктерді жеткізіп жатты. Қостанайдағы 11 отбасының әрқайсысы 10 келі ұн, қант, күріш, макарон және 2 қап картоп алды. Затабулдағы 26 отбасыға да көмек көрсетілді. Азық-түліктер мен көмірден басқа ағаш отында кеп берді. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевқа осындай қолдау көрсеткен үшін рахмет. Мен әлеуметтік қолдау бөліміне атаулы көмек сұрап хабарласқан едім. Көмек берді. Қазір ағаш көмір әкеп берді, дейді Затабул ауылында тұратын көпбалалана Айжан Ережепова. Спасибо, это большая поддержка для меня. Бұнымен мемлекеттің көмегі бітпейді. Осы айда бірыңғай әлеуметтік терезе ашылады. Онда кеңестер, тұрғын үй көмегін тағы басқа көмектер алуға болады. 20-сында Нұр Отан партиясының қоғамдық қабылдауының жанынан бірыңғай әлеуметтік терезе жұмысын бастайды. Онда күн сайын мемлекеттік органдардың, облыстық басқармалар мен департаменттің өкілдері көпбалалы және тұрмыстары төмен адамдардың сұрақтарына жауап береді, дейді Жаңабай Бисенбаев. На основе представителей государственных органов, областных управлений, департаментов для многодетных семей и малообеспеченных. Жаңабай Бисенбаев Нұр Отан партиясының атынан кәсіпкерлер мен облыстың тұрғындарын көмек беруге шақырады. Ол үшін Нұр Отан партиясының филиалына хабарласып, көпбалалы отбасылардың тізімін алып, тікелей қандай да бір көмек беруге болады. Қостанайда балалар үйінен бала асырап алуға көмек қолын соза алады. Бұндай ниеттегі болашақ ата-аналар үшін жанұя бала асырап алуды қолдау орталығы жұмыс істеп жатыр. Ол жерде психологиялық және ақпараттық көмек алуға болады. Ал сәуір айынан бастап қосымша білім мен психологиялық көмек орталығында да бұл жұмыс жалғасын таппақ. Толығырақ әріптесім тарқатады. Болашақта бала асырап алушы ата-аналар баланы қалай алу жолдарын білмейді. Бұған ана үйі қоғамдық қоры көмектесе алады. Ана үйі қорғансыз қалған аналардың паналайтын орны. Бұл қоғамдық ұйым сонымен қатар болашақ ата-аналарға да көмектеседі. Қазіргі таңда біздің қор 3 жобаны іске асырады. Бірінші жоба – ана үйі. Екінші жоба – жан үйі. Бала асырап алудың қолдау орталығы. Үшінші жоба – балалар үйлерінің түлектерін қолдау, дейді аналар үйі жобасының үйлестірушісі Сәуле Есетова. Центр поддержки усыновления жан үйі. И третий проект – это центр поддержки выпускниц детских домов. Жан үйі – бала асырап алуды қолдау орталығында ата-аналардың мектебі жұмыс істейді. Балалар үйінен балалығы келетіндерге кеңес береді және психологиялық қолдау көрсетеді. Бала асырап алғысы келетін адам неден бастарын білмейді. Біз іс-әрекеттер жоспарын айтамыз, қандай құжаттар жинау керектігін түсіндіреміз. Әрбір үміткермен жұмыс істейтін психолог бар. Әсіресе балалар үйлерінен баланы отбасын алған ата-аналарға жан-жақты көмек қажет. Бала отбасында оңай бейімделуі тиіс, дейді аймақтық өкіл Гүлнар Түркібаева. С каждым приемным родителем, особенно с теми, кто уже взял ребенка из детского интернатного учреждения к себе в семью, для того, чтобы ребенок мягко прошел адаптацию в семье. Республика бойынша барлық филиалдарда осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Орталықтардың жұмыс істеген уақытында көп адамдар қолдауға ие болды. Биыл бала асырап алу ұлттық агенттігін құруды қарастыруда. Облыстық білім басқармасы жаңашылдық енгізуді жоспарлады. Таяуда ашылған психологиялық көмек орталығы өздерінің қызметін кеңейтіп, бала асырап алушы ата-анаға көмек көрсетеді. 1 ақпаннан бастап психологиялық қолдау және қосымша білім беру орталығы ашылды. Сонымен қатар оларға
қамқоршылық функциясын беруді жоспарлап отырмыз. Яғни бала асырап алғысы келетіндерге психологиялық кеңес береді, дейді білім басқармасы басшысының орынбасары Аман Сейітов. Именно по опеке и попечительству, то есть именно тем лицам, которые хотят вот именно усыновлять детей, значит, именно чтобы им была оказана вот именно психологическая поддержка, то есть это самая психологическая консультация. Именно в этой сфере, значит, мы хотим эти функции передать. Бала асырап алушылар үшін психологиялық қолдау орталығының жұмысы сәуірден басталады. Қазір психологтар оқытылып жатыр. Ал ұлттық агенттікті құру мәселесі қыркүйекте шешіледі. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмәм. Алау арнасында амандық пен жүзгенше қош сау болыңыздар.